Ақтауда жол ережесін сақтамаған көлік жүргізушілер тарапынан 435 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бұл маусымның бірі мен үш аралығында өңірде өтіп жатқан мас жүргізуші қылмыскер шарасы аясында белгілі болды. Тәртіпке бағынбай ережені елемегендер туралы келесі бейнематериалда толығырақ. Қалалық полиция басқармасы мен телеарнаның бірлескен түнгі рейдтік шарасы кезінде Мерседес Е500 автокөлігі тоқтатылды. Тексеру кезінде оның қомақты сомада төленбеген айыппұлдары бар екені анықталды. Нәтижесінде көлік иесі қарызын өтегенше темір тұлпар айыптұраққа жабылды. Патрульдік полицейлердің назарына іліккен келесі тәртіп бұзушы Toyota Hilux көлігінің жүргізушісі. Темір тұлпар тізгіндеген жүргізуші қауіпсіздік белдігін тақпаған. Ол үшін оған 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Мас жүргізуші жедел профилактикалық іс-шарасы барысында 15-ші айдың кафесіне қарсы тас жолда Toyota Hilux 545 автокөлігі жүргізушісі қауіпсіздік белдігін тақпағаны үшін тоқтатылды. Тоқтатып тексеру барысында азаматтың құжаттары түгел 593 бөлім 2 бап бойынша азаматқа әкімшілік хаттама сақталды. Жауыр болған тақырыптардың бірі қауіпсіздік белдігі. Қанша жерден айтылып, жүргізушілерге айыппұл салынса да, ережені елеп жатқаны олар жоқ. Toyota Hilux көлігінің иесіне ескертіп айыппұл салып болған сол еді, 12-ші шағынаудан 59-ші үйдің маңында тағы бір жүргізуші камера объективіне түсті. Бұл көлік иесі де 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде сыбағасын алды. Мас жүргізуші қылмыскерді жедел профилактикалық іс-шара өткізуде. Іс-шараның негізгі мақсаты көлік құралын ішкілікті күйде басқармауға, жол көлік оқиғасын алдын алуға өрескелік құқық бұзушылығы болдырмау мақсатында күшейтілген күйде патрульдік полиция батальон қызметкерлері қызмет атқарды. Мас жүргізуші қылмыскер шарасы басталған 3 күннің ішінде 400-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде көлікті мас күйінде тізгіндеген 2 дерек, қауіпсіздік белдігін тақпағандар, көлік басқару кезінде ұялы телефон пайдаланғандар бар. Сондай ақ бір шама жүргізуші жаяу жүргіншілер өткелінде жүргіншілерге жол бермегендер де тіркелді. Сағира Өтепқызы, Амангелді Рахмет, Дидар.